Ya bugün Prezident Konstitusiyalık Sot kurudu sundı. Bu organga karapayım tırgındar arızların jolday aladı. Jalpa zan organlarının aşıktağın jetildiru jolunda körsetti. Prokuraturağa mağızı mindettir jüktedi. Jolda'udağı hoktuq salağa qatısta aytılğan tapsırmalarda nısanalı ığıl tarqatadı. Bir tüzü, birlik adil bolsun. Joldaudun tüpkü mänin osu. Prezident erkin eldin ertengin adam hukukunun korgaluu jäne zaŋ üstemdigimen baylanıştırat. Elbette buğan ata zaŋ kepil. Tek hukuktuk organdarın şeşimi nemese key zaŋ aktisi negizgi kujatka say kelmese şe. Onday kümänd isterdi konstitusiyalık sot karau kerek. Ata zaŋ erejelerinin mültüksüz saktaluun osu mekeme tiyimdi kamtamasız etedi dep sanaymın. Sonu eskere oturup, men elimizde konstitusiyalık sot kurudu ısınamın. Qazır türlü hukuktuk normalarda konstitusiyalık kenges tüsündüret. Bırak azamattar ol organga tikelei jügüne almaydı. Sonduktan adamdarın arzın karaytın organ boluğu zaŋ üstemdiginin bir belgisi. Bu konstitusiyalık bakla organ bolup tabıladı. Kazakstan teritoriyasında konstitusiyalık normanın joğarı turuun kamtamas etetin organ şıgargan şeşimi tüpkülükte Respublikanın teritoriyasında aumağında en joğarğı küşü bar normativti quqtıq aktı bolup tabıladı. Жұртшылық қана емес, бас прокурор мен адам құқығы жөніндегі уәкілге де конституциялық сотқа жүгіну мүмкіндігі берілмек. Бұл бастамалар әділ әрі құқықтық мемлекет құру жолындағы маңызды қадам болады деп сенемін. Сондай-ақ, институционалдық тұрғыдан тепе-теңдікті сақтауға ықпал етеді. Оған қоса азаматтарымыздың конституциялық құқығының қорғалуын жақсарта түседі. Konstitusiyalık sot tәуелсіз болуы міндет. Сол үшін төрағалары мен мүшелері партиядан шығарылады. Аталған органның төрағасын сенаттың келісімімен президент тағайындайды. Негізі заң органдарының қадірі әділ әрі білікті кадрына қарай артады. Демек жоғарғы сот кеңесінің байқау рәсімдері онлайн көрсетілуі керек. Бұл қоғам алдындағы ашықтық үшін қажет. Прокуратура және адам құқығы жөніндегі уәкіл туралы заң қабылдауда маңызды. Бұл құжаттар заң тәртібін күшейту және құқық қорғау қызметін ұдайы жетілдіру үшін қажет. Барлық деңгейдегі соттар шын мәнінде тәуелсіз, ашық және кәсіби болмаса, заң үстемдігін қамтамасыз ету мүмкін емес. Мемлекет осыған орай ауқымды жұмыс жүргізуде. Прокуратураға екі міндет жүктелді. Алғашқысы азаптауға байланысты қылмыстарды қарау. Бұл тәсіл тергеудегі ашықтық пен бейтараптықты қамтып, бассыздық үшін жаза кесілетінін көрсетеді. Бұдан бөлек әйелдер мен балаларға қатысты зорлық-зомбылық мәселесін жіті зерделеп шешуді тапсырды. Сосын үлкен мәселе сот саласына байланысты мәселе. Мынау алқабилер соты. Бізде ол заң бар, бұның өзі қолданатын 5-6 бап еді. Енді осыны жаңа Тоқаев мырза айтып қалды, санасы көбейтеміз. Болашақта оның сапасы көбейеді. Жолдауда өлім жазасын түпкілікті жою мәселесі де қамтылды. Президент оның күшін жоюды көздейтін екінші факультативтік хаттамаға қосылған және адам құқықтары саласындағы жарлыққа қол қойған қаперге берді. Вы знаете, что я уделяю особое. Менің азаматтардың негізгі құқықтарын қорғауға ерекше назар аударатынымды білесіздер. Алайда қорғау проблематикасы үнемі жетілдіруді талап етеді. Өлім жазасын жою туралы шешімді түпкілікті бекіту үшін конституцияға тиісті өзгерістер енгізу керек деп санаймын. Қасым Жомарт Тоқаев қаңтар оқиғасында қаймықпай қарсы тұрған сақшыларға да арнайы қайырып ризашылығын білдірді. Сатқындардың опасыздығы күштік құрылымдардың беделіне нұқсан келтірмеуі тиіс. Нысаналы ығыл ұлттық арна.